Ақтөбеде сатып алуы заңсыз деп танылған пәтерлерден 19 отбасы шығарылуда. Тұрғындар баспананың қылмыстық іске күдікті әйелден сатып алған. Зардап шеккендердің айтуынша, әйел пәтердің шаршы метр үшін қолжетімді баға ұсынған. Тұрғын үй дауын арна тілшісі тыңдап келді. Баспана дауы Ақтөбе Ажары тұрғын үй кешенінен шықты. Бұл қаладағы әйгілі 25 қабатты ғимарат жанжал 3-ші мұнараға қатысты. Қазір алаяқтың құрбаны болған 19 отбасы бұл жақтан қуылып жатыр. Фемида алаяқтың қала тұрғындарын қалай алдап келгенін анықтап жатқанда адамдардан үйді босатуды талап етуде. Айнұр Тәжікова Ақтөбедегі ең биік көпқабатты үйдің қызметкері. Бірде ғимарат тұрғындарының бірі небәрі 5 миллионға 3 бөлмелі пәтер сатып алуды ұсынған. Алғашқы жарна 1,5 миллионды төлеп, бірден кілті тапсырылған. Тұрғындар пәтерге жөндеу жұмыстарын жүргізгенімен баспананың құжаттарын көрмеген. Бір жыл бұрын келісімнің заңсыз екенін біледі. Ол бұл оқиғаны көз жасын тия алмай айтты. Ақша жоқ, үйде жоқ, енді далаға қуып шығарып жатыр біздерді. Екі рет па, үш рет па бардық оларға письмомен. Бізге енді банкада бір айт 11 миллион. Олар келіп тұрған. Тағы 18 адам осындай жағдайға тап болған. Олардың барлығы қазір қылмыстық іс бойынша күдікті ретінде танылған әйелден пәтер сатып алған. Зардап шеккендердің бірі бірден 16 пәтер сатып алыпты. Сот шешімімен үйді босатуды талап етуде. У меня в 12 квартирах был произведен ремонт на құны 70 миллион болатын 12 пәтерде жөндеу жұмыстарын жүргіздім. Қолымда арнайы құрылыс сараптамасы бар. Бұл пәтерлерді Батлайн компаниясы жобалық нысанда сатып алғандықтан жөндеу жұмыстарына өндіріп алу үшін қарсы талап қоямын. Мен пәтерден көшіп жатқан кезде олар клубтардың пәтерлердің біріндегі клубты ауыстырып қойған, яғни олар тіпті сот шешімін күтпестен менің клубтарымды ауыстырып тастады. Жәбірленушілер күдіктінің сыбайластары бар деп есептейді. Олардың пікірінше, алаяқ сотта жалғыз отырмауы керек. Сұрақтар өте көп. Орынбасарова бұл үйдің жобалық сметалық құжаттамасы туралы ақпаратты қайдан алды? Ол Бөкенбаруға кімнің қандай ақша бергенін, кімнің шаршы метрі бар екенін білді. Әр пәтердің техникалық құжаттарының көшірмелері болған. Нәтижесінде қарапайым тұрғындар сенді. Қазіргі күні істің мен-жайын сот анықтап жатыр. Ал өткен жылы келген пәтерлердің нағыз қожайыны тұрғындардан жылжымайтын мүлікті бұрынғы бағаны өзгертіп, қайта сатып алуды немесе баспанадан көшуді сұрап отыр. Бұл пәтерлерді сатып алу ұсынылып, оларға тұру мерзімі берілді. Бір жыл тегін өмір сүрді, яғни біз олардан ешқандай ақша талап етпейміз. Біз жай ғана айтамыз, бізге тиесілі нәрсені қайтарыңыз. Ал олар бас тартып отыр. Талабымыз бойынша соттың көмегіне жүгінеміз. Оларды пәтерге кіргізбей, қуып жібермейді. Жәбірленушілер пәтерлердің жаңа иесімен ортақ шешімге келуден үмітін үзбейді. Тұрғындар жылжымайтын мүлік үшін қайта төлем жасауға дайын. Алайда келтірілген шығынды ескеріп, баға бойынша келіссөздер жүргізуді сұрайды. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК телеарнасы, Ақтөбеден.